30 мың теңгеге 50 тойбастар алуға болатын магазин. Бұл жерде тойбастарлар 650 теңгеден басталады. Қараңыздар, әдемі коробкасымен, ұялмай беруге болады. 650, 700, 800, 900, 1000, 1200 теңгеден осындай әдемі әдемі тойбастарлар бар. Және мына көрпешелер 2800 теңгеден сатылуда. Егер де сіздің саудаңыз 15 мың теңгеден жоғары асатын болса, ұтыс ойынына қатыса аласыздар. Бұл жерде басты сыйлық велосипед ұтып алуға болады. Сонымен қатар қосымша сыйлықтарды да ойнатады. Егер де үйіңізде ескі мантоварка болатын болса, осында келіп өткізіп, жаңасын алуға болады. 17 мың теңге тұратын осы мантоварканы бар жоғы 13 мың теңгеге мантоваркаңызды өткізіп ала аласыздар. Бұл жерде ет асатын үлкен 26 литрлік Викалинаның кастрюлін 21 мың теңгеге және асты ағаш ыдыстарды 5 мың теңгеден бастап, қазан, чайник, мантоварка тіпті 2400 теңгеден басталады. Техникалық заттар 1500 теңгеден басталады. Үйге қажетті мың ұсақ түйек оптом бағада, косметикалар да сатылады. Химиялық товарлар, қазіргі кезде тренд болып жатқан барлық товарларды, ойыншықтарды және бұларға да скидка бар. Ванныйға арналған коврик 800 теңгеден басталады. Мынадай екеулік түрі 1700 теңге. Егер ақшаңызды экономдағыңыз келсе, қымбат затқа ұрынбай, осы жаққа келіңіздер. Бұл Алаш 13-те орналасқан Бір қол дүкені. Видеоны жоғалтып алмас үшін сақтап алыңыз. Дәл осы видеоны бірге барғыңыз келеді досыңызға жіберіп қойыңыз және міндетті түрде жақында тойы болатын астаналық таныстарыңызға жіберуді ұмытпаңыздар.